Кенже. Қалай, оң болсын. Қайда жүрсіңіз? Құданың қасында жүр. Сауат. Ана браттарды күттің бе? Браттар. Браттар не қылған кішкене? Жол не дейді кішкене? Жол шамалы болмаған. Қар. А? Тойларың құтты болсын. Келің. Елдің бәрі бай. Ой, үлкен үлкен қылып салып тастап үйлер. Гүлнар келсін. Жетті ма? Жетті, жетті. Шай, мына жақтан өтсе болады ғой. Ана, ана, жоғарыда құданың алдында. Қонақтар, құдалар, құдашалар деген сияқты құда балдар, қош келдіңіз. Мына екі бастан бүгін Асан ініміздің үйінде шілдехана. Санжар деген бала дүниеге келіп бүгін анадан қол тимей жүреді. Әне міне деп бүгін сәт түсіп осылай той дүниеге атып жүр. Енді мына тілекті мына үлкен ағаларым болсын, жоғарыда үш ағамыз тілек айтып жіберсін. Үлкендеріңіз бастайсыз, қайсысын үлкен болсаңыз. Гүлмаржан, сенікі дұрыс па? Коньяк па? Сіздер солай ма, қыздар? Құдажан, кім жігіттер мына баламыздың бауы берік болсын, үлкен жігіт болып өсе берсін, олар құттай берейік, олардың тойларына келе берейік. Бәріміздің үйінде де осындай тойлар бола берсін. Денсаулық болсын. Ал, нәке. Той тойға жалғаса берсін, оң болсын. Баламыздың бауы берік болсын, азамат жігіт болсын. Да, дежурный вокал говорит. Мына дастарханда тойға жайына берсін. Осы келіп той деп келейік. Барлығымызға тілейтін денсаулық. Мамам дады. Ал. Вино ма? Арасында Аян? 100 грамм. Кет суып. Ал, Гүлнар, бері алып келу керек еді. Енді ана жаққа отырып, мында кетерсіз. Гүлмаржан? Ал, Гүлмаржан. Гүлмаржан, конечно. На голодный желудок. Іш деп айттың ба? Құда сияқты емес. Пока масло болмай. Сабақ жасап құйып қояйын. Бұл кісілердің маска. Ең бірінші келді. Ертең кетіп қаласың. А? Ол енді ана несін жаңа өзі көрінді, тойға довольный. Өзенің представителі ғой. Иә. Бізден бірінші шай ішіп алдық сағат 11-де. Өз шайымыз күндегідей болды. Сосын қонаққа Қоскелерден бері қарай жібермей сағат жарым кетті. Не дейді ғой, жол жаман дейді. 4:30 шықтың, 10:30 келді ғой. Ана, Жетібаймен өзеннің ортасы жаман дейді. Жетібаймен Ақтаудың ортасы күшті дейді. Қаражайдан жаман. Жоқ, кеше күнде Балаларымыз бар келіп жатқан. Санжардың нағашылары, апалары бар, ағалары бар. Осы соларға бір тілек берейік. Мына үлкен представитель бастап келе жатқан Асанның бажасы бастайды. Осы мына кейінгілер ұрпақтар жайлы жалғастырады. Так, жолдасымен кім жаңа Гүлмаржан, иә. Гүлмаржан төртеу, осы төртеу айтады негізі. Кішкентайдың бауы берік болсын, өмірі ұзақ болсын. Осы отырған бәріңізге денсаулық тілеймін. Дастархандар мол болсын, той деп келе берейік осы үйге. Бегі ауыл енді мына балаларым өмір келіп жатыр, соған жаңағы той той бола ма не жаңағы Шілдехана. Шілдехана, иә, шілдехана жасап жатсыңдар, құтты болсын енді. Қатарларың көбейе берсін. Иә, өркендерің өсе берсін. Жиеніміз үлкен азамат болсын. Жақсы болсын. Осы үйде де той болсын, жақсылық болсын. Енді құтты болсын бәрі, оң болсын. Рахмет. Ал, Гүлмаржан. Қой, Олжан. Мен жаңа айтқым Қой, сөйлеме, қызсың ғой. Гүлмаржан өзі біледі ғой. Ал. Тойларыңыз құтты болсын, ақшаларың бауы берік болсын, үлкен азамат болсын. Мына үлкендердің тілегі қабыл берсе Аллаға. Сол үшін. Ал енді құдағилар, мынау өмірге келіп жатқан балаларыңызды Бау берік болсын. Өмірі тек шамдай болып жарқырап жана берсін, ауылдарымыздың беделді азаматы болсын дейміз. Енді жаман қылықтарынан алып кеп нағашысына ұқсаған деген сөзді айтпаңыздар. Жаңа бірдеме болса тек сөйлеп шығады нағашысы. Иә. Өздерінен қателік іздемейді. Сондай ат келтірмесін, жиеніміз сау болсын, жақсы болсын. Енді осымен қызымыз бен күйеу баламыздың үйінде тек той болсын әр уақытта да. Ата-анасы аман болсын, ауырмасын, сырқамасын. Өстіп балалар дүниеге келе берсін. Тек осы үйге жақсылыққа, тойға деп жиналайық, сол үшін алып қояйық. Ақан сен дұға қимат па? Жоқ. Есік ашып тұрған дейсіз ғой. Соғысты Ал, ал, ал. Алдыңдар ма? Кім сен не? Не Жамалдан не кіші, не Жамалдың құрдасы, не Жамалдың екі сүйегі. Қайнағасы емес шығар. Бұлар шайыңыз бар ма сіздің? Шай, жүжіні құйып жіберші кім келін? Не, бокал, бокал. Бокал. Анамыз ертең сүндет тойына келейік, мектепке барған тойына келейік, мектеп бітірген тойына келейік. Әйтеуір той бола берсін енді. Тек той, бізде той деп келе берейік, осы дастархан тек жарқырап тұра берсін, той, той деп. Денсаулықтары мықты болсын, бала шаға қызықтарын көре беріңдер, ал баршаңызда ауылдарда той болсын деген келеді. Ал, бала шағаларыңды қызықтап жүре беріңіздер. Ауылдарыңызда той бола берсін. Келін алған, қыздар тойларға келе берейік. Үлкен азаматша болсын. Аспанды ашық болсын. Азамат болсын. Азамат, азаматша болсын. Келесі Келесі азаматша болады енді. Жақсы, оңынан болсын. Соған жеткізсін деп қояйық. Азамат, азаматша әйтеуір. 50 жасқа дейін әлі қайда. Құя, сөйледің бе? Кім? Қаратаудың басынан аршап келем, көтере алмай аршамдай. Шаршап келем, шынарай, әркім бір сізге құмарай, қайтсең бір көңілің тынадай. Кішкентайдан бір көскен, алтыным ай бір көруге жүзіңді. Аңсап келем, шынарай, әркім бір сізге құмарай, қайтсең бір көңілің тынадай. Айналайын қарағым, орта бойлым сармайдан айырып. Торта қойдым шынарай, әркім бір сізге құмарай, қайтсең бір көңілің тынадай. Бүгін көріп өзіңді ай, отырсам да күлім көздеп атыңдай. қойдым шынарай, әркім бір сізге құмарай, қайтсең бір көңілің тынады. Сырғалым атындай әбден жырладым, келтіріп өлең ырғағын. Өмір жасы ұзақ болсын, жеңге саулық, үлкен азамат болсын, сіздер сияқты өзіңізге ұқсаған. Сол ақ дастархан өсіп жайыла берсін, сол үшін. Атасына жасап мерекелерің құтты болсын. Балаларыңызда той көп болсын. Санжардың өмірі жасы ұзақ болсын. Сол үшін ақ қояйық. Сау. Бәрі бір асаба жігіт Санжар, сол Сіз былай отырмаңыз. Жоқ, не қылмасаңыз болды. Асан, жан бар, заттарын апар, өзің қазір қарасын, кім барсың? Бұл жерде қонақтан. Бар, бар, бар. Жоқ, жоқ, жоқ. Үзбесіз ба? Үзбесіз ба? Оның жолда 25 машина тұрды келе. Сосын 53 машина жіберілді неге? Бәрін өңдей салмады. Алған өтке жіберді. Автобус, КамАЗ. Мына жерге төсек жегізсінші. Қазір. Мына Сізге Аман шығар өзі, хабарым жоқ. Өзі ағаның үйі аман ба? Қыздар, сіздер де, иә, сіздер де кетіп қалғансыздар. Сіздер күн суық шықпай жатырмыз. Газ бар ма? Жоқ, жоқ, нормально бәрі. Әреке, сіз былай қарасаңыз болады. Мынау азайып кетеді онда. Жоқ, былай қарасаңыз. Әр жерде қуған адамдар келеді ғой. Азайғанда. Ал жақсы. Құрметті қонақтар, ағалар, жаңағы құдалар, қош келдіңіз. Екі бастан мына Санжар батырдың шілдеханасы. Осының ба? Мына енді мына құдалар кешігіп кетті кішкене. Бірінші мына жасы кіші болса да үлкен үлкен құда ғой. Құданың орнында тұрған мына Аян деген құдамыз бар. Осы Елекең, сол Сәкең үшеуі бір тілек айтып жіберсін. Төртеуі аман жол бар. Ал кім құда бастаңыз өзіңіз. Балдарыңыздың қуаны болсын. Құдайға құдайдың да сыйлады. Құда мың жылдық деп ешкім ешкімде мың жыл өмір сүрмейді. Осы сыйластықта ғой. Осындай сыйлап, бас тартып, бас беріп, алғашқы басталу бәріне рәсім жасадық. Бірінші жасың кіші болса жолын беріп жатқан бек әулеттері бәріңізге рахмет. Осындай сыйластықта жүре берейік. Ниеттеріңізге рахмет. Сосын бізге берік. Осындай ниеттерің әрі тойларыңа шаршап, осындай алдарыңызға ақ күн тола берсін дейміз. Ал енді жиеніміздің бүгінгі мына шілдеханалық тойы құтты болсын. Алдындағы жиендей осы бек әулетімен де 12 жыл, 15 жылға аяқ басып бара жатыр. Осы құда жекжат болғанымызға 15 жыл болды. Осы ауылмен құда деп сыйласып келдік. Былай қалта осы ауылдың былай айтқанда Асанның аға жеңгелерімен өзім аға жеңге деп олармен қайындары көріп сыйлап, ағалары інісінде көріп сыйлайды. Соның бәрі де осы сыйластықта ғой. Ал енді жиеніміз денсаулығы мықты болсын, алтындай ардақты болсын, болсын дейміз. Ана сүтін ақтасын, осы ағайынның той думанда сол той бара берсін дейміз. Ауылдан да келеміз деп айтып жатқан, енді бәрі де себептен келе алмай қалды, айтып жатқан. Ал тойларыңыз той қыласың. Осы тек ауылдарыңызға келгенде қай әулетке де той деп келейік, той деп шаршайық. Уайым-қайғы жоқ болып, тойларың көп болсын, нұр үстіне нұр жауа берсін. Ал Елеке аға, Сәке екеуіңіз айтып. Ал мына баламыздың бауы берік болсын. Әмин. Дені сау болсын. Мына екі келін баламыз бақытты болсын. Әр уақытта осындай кең дастарханда тойда кездесіп тұрайық. Сәке. Ал ал ағайындар, мереке құтты болсын. Кішкене бауы берік болсын, сау болсын. Папа мамаларым да дендері сау болсын. Бақытты болсын папа мамалар біздің нелеріміз. Кіші болса сыйлаймыз, жақсы көреміз. Ал тойда той қыласа берсін. Қыстаған балдар болсын. Тойлап жүре берейік. Ретімен таныспай жүріп, танысып жатырмыз. Оң болсын, құтты болсын. Ажасы оң болсын, ағалардың арасында қосылып, тараптар оң болсын. Ал жіберейік, ал, кел. Дені сау болсын, бауыр берік болсын, өмір жасы ұзақ болып, әрқашан сіздерді қуантып жүрсін. Сіздің үйлеріңізде әрқашан той болсын деймін. Дендеріңіз сау болып, тек балаларыңызды қызықтап, әрқашан көңілмен жүре берейік. Бәріңіздің де үйлеріңізде той болсын, сол үшін қалайық. Конечно. Манадан барған жоқпын, сол жақта. Жазира бар ма кім далада? Шайдың үстінде кішкене әңгіме қылдық. Баяғы Азаматтың 40 жасында бар. Сол тойдан ізін тойға жалғастырып келген бала ғой енді. Сол аман болсын. Әулеттерінде осындай азаматтар көп болсын. Келсек той деп келейік шаңырақта. Бақытты болсын. Сол өздерің сияқты үлкен азамат болып өсін. Сол осы отырған Жігіттердің бәрінің семьясына бақыт тілеймін. Дастархан тойға да жүрсін, жиған. Ай, сау бол. Ақыреке. Асан, Қожан. Самсызбайын баламыздың бауы берген болсын, батыр болсын, әкім болсын. Орыссыздық рейде жүр. Олардың тойларында олай осындай кең дастархан тойда қызықтай береді. Бабалардың қызығы. Ал жақсы. Мен де мына алдымызда өткен ағалардың, құдалардың айтқан нелеріне қосыламын. Қосылатын сөзім жоқ. Мына дүниеге келіп, дүниенің есігін ашып айтқан қозы ағамыздың дені сау болсын, қозы баққан қозы көп болсын. Бірақ бір айтатын ескерту бар. Сен мана келе алмай жатқан қарақтан келген құдалар дегенде мен де болайын да соның үшін солармен. Себебі мен олармен кайфым жақсы да, келіседі де. Келген жағдайда. Иә. Айтады ғой жаңағы. Тыныш өткен бір күніме сағынамын, қуанамын. Келе жатқан бір күніме қуанамын. О жаратқан осындай мәңгілік бола берсін деп көтеріп қоямыз. Қызық бола берсін. Бүгін келдің бе? Бүгінгі сол бір жарым. Жол қалай дегенім ғой бүгін? Жол жақсы. Жетібайдан. Тағы сусызға дейін жаман. Қарағанды. Оған біреу шықты. Ой, Жетібайдан мана келіп бәрі жақсы. Мен кеше, естідіңіз ғой құда? Кеше түнде күйеу балам 4,5 үстіне 10,5 деген. Жоқ. Қарағайден жол жаман деп. 10,5 емес, сен жүре бересің, қоршағанда қорықтың. Сон жағы жеңгеміз қарсы шықпасын демей қалдық мен енді. Енді сол кеше келіп жүріп едің ғой, бара алмай қаламын ғой деп. Жұмыста да жүрдім да және. Айттым ғой, Қарағайден жол жаман деп айтты. Қараға дейін ғой. Енді жоқ, Гүлмажан, Жетібайдан бері жақсы. Жоқ. Жоқ. Өзенге дейін вообще жаман. Күндері бастасын. Құдеке мына балдарыңыз болсын, оң болсын. Үлкен азамат болсын. Осы өзінің сияқты. Жақ, Асан, жақ. Бүгінгі счетті маған берерсің. Ваня канату проводит. Жоқ болсын, осы жүзіне. Ертең жүріп бересің. Жазып алыңыз. Жазып қойсын. Бір айдың айтып жіберсе. Оң болсын. Осы үйге тек той деп келейік. Баланың өмірі ұзақ болсын. Мектепке барамын көрейік, бітіргенін көрейік, әйтеуір той деп осы баланы Ай, сау бол. Әкесі мен шешесі аман болсын, осы отауың бәрінің үйлеріне той болсын деп осы той деп жүре берейік. Ай, сау бол. Тәңір болсын. Осы қалай Атайда кім білмеген ер болса Есенғали Бөкенбаев халық ақыны. Соның сөзі. Қалайда. Ал жақсы бәке. Алданың бауы берік болсын, ден сау болсын. Қазақстанның үлкен азаматы болсын, ден сау болсын. Сау болсын. Осы дастархан тек тойға жайыла берсін деген сүндет той, мектепке барған той деп тойға келе берейік. Сау болсын. Ал баршаңыздың ауылында той болсын деген керек. Баршаңызға Ай, сау бол. Alın. Ағалар, мына енді келіп келгендеріңе рахмет. Сау болыңдар. Әрқашан сендердің үйінде той болсын осындай. Айтамын, бас аман ден сау болсын. Сол үшін. Үйімізге қуаныш бола берсін, дастарханымыз той жайсын, тілектерің бәрін қабыл ете. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الرحمن الرحيم آمن به وملائكته وكلمة ستعلمون بأن الله إله العليم. قل أرأيتم أسماء حورا فمن يأتيكم بما وصدق الله العظيم. سبحان ربك ذات عما يصفون وسلام على الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. Жібек жейден ағаларымыздың рухына, Жұмағали әкеміздің рухына, баршамызға Қадырша аяғын Қараман қалма кесен ата, Бүйге ата, Ожар Құдай құлата, Боралар, Шыққан атқа, Шілдер аталарымызға. Маңғыстаудың бойында 300 әулиелер, 24 мың пайғамбар сақал, періште, 40 Хорезмде Шейбар ата, Отырарда Арыстанбаб, Мединеде Мұхаммед, Түркістанда Қожа Ахмет, Моғолстанда Пірбекет, Ислам атта Гүлшан, өліге дұға тілгесі, Аушын, бала өлі қыз әулет, баршамыз рухына. Раббана атина фид дуния хасанатан қина азабан нар. Өлімізге иман, тірімізге толық той болсын. Алла тойлар той болсын. Той болсын. Бастарың аман болсын, үйлеріңде той бола берсін. Жапырақ өсіп жеткізбей жан-жақтарың жайылып, жапырақтай өсіп көре беріңдер. Біз соны қуаныш қылып, осындай жалғасып келе берейік. Жеңшең де жүре берсін. Сындырдым мен. Қолыңызды қойыңыз. Мана. Мана сөзің қалай? Келесі сағат сонда болып көрініп келіп. Я қыз сияқты мен. Азаматша алып жібер. Жеңше ішпейсіңіз бе? Ой, мен ішпеймін ғой. Мамаң ба, папаң? Папаш? Барик. Да? О, да. Келеміз ғой, не? Мамаң ба? Кіріп жоқ десейші. Сұмнан сақтасын, бетіңе құрғыш қылған қолдаса, Алла. Кеттік. Ал, жақсы, қолдарыңыз. Жеңше, болса әлде бар, айтамыз. Тамақ, тамақ. Жақсы. Өзің алған. Әумин. Мамасына ұқсаған ғой. Бар, бар. Мына жеңше, мына сенікі отыр. Жеңше тұрғанда. Жақсы, аман бар. Мына қайным не? Қайным бұл нормально. Маған отыр. Қойшы, құдай. Көрейік ал. Біздікілер көлемнің шопырлары айтамын. Бірақ қайдан алдырып тұр. Енді ол келеді. Мен оған сұлу жігіт деп ат қойдым ғой. Енді ал Биыл көп зат өзгеріп жатыр. Көп зат өзгеріп жатыр. Қойшы енді. Қойшы, қойшы. Ол ұят енді. Ей, қой. Ал, ал, ал. Қойшы, құдай. Келінге қарама жеші, жеңешең қасында тұтқанда. Қойшы. Жеңгең бір стакан. Жеңгең айтып. Қой, алмай онда. Қоямыз. Бәріміз алмаймыз енді. Алмаймыз. Мен өзім қайнағамның айтқасын ішіп. Қайнағамның дегесін алмаппын мен, атқан. Қой, мен алмаймын енді қайдан. Мен ішейін деп жатырмын, кеп олар екен. Әкелі? Ал, ал. Мұртты бала алдың ба? Алдым, алдым, мен алдым. Екі інісі, келіншегі ішіп атқасын алып жейші дейді. Алмаймын дейді. Ал, ал, жақсы. Кім, інім? Той ғой бірінші бастап жатқан. Осындай тойларына осындай кездесіп тойларда келсек. Рахмет. Дастархан жайлай берсін. Рахмет. Давай. Ал, әнші, ал. Тамақ алмадыңдар ғой. Қолым жетпей тұр. Салып. Анар, давай. Мен өзім өте жеткіземін. Ал, бүйтіп отырып, Санжарға тілек айтыңызшы, Әлөка басында жиен ағасы. Кел, кел, Әлөка. Кел, тау керек. Күлшеш, бұл күл әне түсіріп. Жоқ, күл. Асанның 40 жасының қалғаны бер. Санжар. Асанжар. Санжар. Привет деп. Күлші, кәне, күлші. Күлші, кәне. Ар жағында отыр. Кел. Иә, болды. Жаттасың, иә. Жай кет. Саған өлең айтып жатыр апамен. Манадан сұрап жатыр еді осы өлеңді. Шал жаппай қалды. Сен манадан сұрап жатыр. Мәз боласың, жарай қалсын шаруаң. Теңізді де кешіп өтіп жетпеймін. Жан бұтасын сағынғанда аруаным. Аруанасың, мен ботамын жананым. Сенсіз менің ақ жұлдызым жанамын. Сенсіз жауыз бас бейгенім аламын. Сені қуат алайын. Ал мынау енді құда.